Биылғы сайлауда әсіресе жастардың белсенділігі жоғары болды. Сайлау бөлімшелерінде олар асқан жауапкершілік танытты. Таң атпастан дауыс беруге келген қыз жігіттер елдің болашағына сенетіндіктерін жеткізді. Айтуларынша, қазір елімізде жастардың дамуына ерекше жағдай жасалған. Соның арқасында олар білім, ғылым жолында өздерін жоғары деңгейде көрсетіп жүр. Ал сайлауда ел президентін таңдап алу осы жетістіктерді артпаса кемітпейді дейді олар. Еліміздің болашағы үшін дұрыс таңдау жасағаныма сенімдімін. Қазақстан қазіргі таңда экономикасы қарқынды дамыған саяси мемлекет болғандықтан және де осы жастар бізді жақсы қолдағандықтан мен өз болашағыма нық сеніммен өз даусымды бердім. Сайлау учаскелерінде байқағанымыз халықтың өте үлкен көп нөпірі жиналыпты. Бұл өте қуантарлық жағдай, өйткені ең алдымен бұл халық өзінің азаматтық белсенділігін көрсетуге үйренсе, екінші жағы бұл электораттың жыл өткен сайын мына саяси мәдениетінің артып келе жатқанының белгісі. Бүгінгі көрсеткіш, дәл қазіргі кезге дейін көрсеткіш дауыс берушілер саны өте жоғары. Меніңше бұл сайлау тарихындағы ең көп дауыс берушілер қатысқан сайлау науқаны болып тарихта қалуы мүмкін. Біздің болашағымыз алда болғандықтан өзіміздің елбасымызды, өзіміздің болашағымызды біз өзіміз таңдауымызға өзіміз міндеттіміз. Иә, мен бүгін бардым. Таңертең сағат 9:30 барып, ең қызығы маған менің ең алғашқы сайлауым болды. Сол себептен мен подарка алып қойдым, сыйлық алып қойдым. Сайлау мен үшін мереке. Ол әрбір азаматтың өзінің алдына деген болашағын алдыға қарай өзінің таңдауымен әрекет жасауға